Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен қыс мезгіліне аджига жасайтын боламыз. Алдымен керекті заттарымызды тазалап, жуып, дайындап алатын боламыз. Сәбізімізді үккіштен өткізіп аламыз, себебі менде мясорубка болмағандықтан блендердің көмегімен жасаған болатынмын. Сәбізімізді үккіштен өткізіп, кейін блендерден өткізетін боламыз, себебі қатты зат блендердің тісін сындырып жіберуі мүмкін. Осылайша сәбізімізді өткізіп болған соң, блендерімізге салып, сәбізімізді майдалап алатын боламыз. Заттардың мөлшерін описание бөліміне қалдыратын боламын. Сәбізімізді үлкен қазанға салып, барлығын бір ыдысқа жинаймыз. Келесі кезекте алдын ала жуылып, туралған помидорымызды өткіземіз. Барлық помидорымызды өткізіп алдық. Ендігі кезекте ащы затымызды, қалампырымызды, чесногымызды өткізіп аламыз. Қатты ащы болғанын қаламасаңыздар, 2-3 дана қызыл дәрі қоссаңыздар болады. Мен 7-8 қызыл дәрі қосқан болатынмын. Кезекте қызыл болгар бұрышын өткіземіз. Міндетті түрде қызыл болып піскен болуы қажет. Осылайша тазалап бөлінген болгар бұрыштарын блендерден өткізіп, үлкен қазанымызға салатын боламыз. Мінеке барлық болгар бұрыштарын өткізіп болдық. Қазанымызды бір араластырып, дәміне қарай тұз салып, жақсылап араластырып аламыз. Газдың астын орташа баяу отқа қойып, аджигамызды қайнататын боламыз. Шамамен 1 сағат, 1,5 сағат орташа отта қайнатамыз. Осылайша кішкентай банкілерге құйып, бекітіп алған болатынмын. Өте дәмді, қысқы уақытта тәбетті ашатын аджига дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын баршаңызға.